Бес мемлекеттің ішіндегі алкоголь нарығы Еуразиялық экономикалық одақтың ортақ стандарттарына тәуелді болады. Армысыздар, эфирде компания жаңалықтары. Бүгінгі хабарымыздан көретіндеріңіз. Еуразиялық қайта құру және даму банкі Қызылорда облысына 4 миллиард теңге инвестиция құймақ. Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы Қазақстан бойынша бизнес жасауға қолайлы аймақтардан құрылған арнайы карта әзірлеп жатыр. Еуразиялық экономикалық комиссия одақ аясында алкоголь нарығын реттеуге қатысты келісім жобасын құптады. Бұл туралы комиссияның баспасөз қызметі мәлім етті. Құжат бойынша алкогольдік өнімдердің ортақ нарығын құру көзделген, ешкімге қысым көрсетілмеуі тиіс. Бұл дегеніңіз Қазақстан, Ресей, Қырғызстан, Армения мен Беларусия бір-бірлерінің нарығына шығуға бірдей мүмкіндік алады. Келісімге сай ортақ реттеу шараларымен барлығына бір қағида орнатылған. Оның ішінде осы нарыққа қатысушылардың қадағалау қызметі де бар. Жобаны қабылдау ағымдағы жылдың 1-ші желтоқсанына дейін аяқталып, оған қол қойылуы тиіс. Сонымен қатар, Еуразиялық экономикалық комиссия арақ шарап және темекі өнімдерінің акцизіне қатысты салық саясатын құптады. Яғни алдағы 5 жылдың ішінде осы тауарларға акциздердің бағасы бірдей болады. Айта кетейік, тауарларға қойылатын мөлшерлемелер осыған дейін жоспарлағандай 30 емес 15% артады. Ал Ресей тарапы үшін осы мәселені шешу қиынға соққан. Дегенмен тараптар ортақ мәмілеге келіпті. Бұл қиын тақырып болған еді, алайда біз жол картасын жасадық. Осы мәселені шешудің бір жолы үйлестіру қызметі болып табылады. Саясаттарымыздың келісімі тек кедендік тарифтерге қатысты емес. Сонымен қатар, акциз мөлшерлемелеріне байланысты. Ол біздің тарифтік саясатымызды нығайтуға мүмкіндік береді. Она позволяет нам как раз укреплять наши интеграционные процессы. Эффекты от снятия барьеров, эффекты от снятия таможенного контроля. Кедергілер мен кедендік бақылау алынып тасталды. Енді сауда-саттықты ғана емес, инвестициялық байланысымызды да арттыруымыз керек. Себебі сауда арқылы сіздер бір-бірлеріңіздің нарықтарыңызда болмайсыздар. Және қажет мөлшерде бизнес ахуалдарыңызды білмейсіздер. Сенім танытпайсыздар. Қарым-қатынасымыздың келесі сатысы бірлескен жобаларды құру болу керек. Следующим этапом должно быть инвестиционное сотрудничество, создание совместных проектов. Қызылорда облысының электр жүйелерін жөндеуге Еуразиялық қайта құру және даму банкі 4 миллиард теңге инвестиция құймақ. Қызылорда электр тарату компаниясы акционерлік қоғамының инвестициялық бағдарламасы бойынша 674 шақырым қашықтықта орналасқан желілерді жөндеумен жаңарту жоспарланған. Еуразиялық қайта құру және даму банкі бөлген қаржы 2020 жылға қарай игерілуі тиіс. Сонымен қатар жөндеу жұмыстары қалалық жылу беру мекемесінде де жүргізіледі. Қызылорда жылу электр орталығын жөндеуге 16 миллиард теңге жұмсау көзделген. Оның ішінде 800,5 миллион теңгесі коммуналдық мекеменің қаржысы, 165 миллионы бюджеттен және тағы 15 миллиарды Нұрлы жол бағдарламасы аясында бөлінеді. Сондай-ақ өңірде халықаралық қаржы институттарымен белсенді түрде әріптестік орнатылып жатыр. Азия даму банкі мен Сырдария өзенінің сол жағалауында облыс орталығының жаңа бөлігінде инфрақұрылым құрылысына қатысты құны 1 миллиард ақш долларын құрайтын жобаны біртіндеп жүзеге асыру жөніндегі мәселе қаралып жатыр. Қазір техникалық-экономикалық негіздемесі жасалу үстінде. Бюджетте ірі жобаларды іске асыру үшін қаржының жеткіліксіздігіне байланысты басқа да халықаралық қаржы ұйымдарымен жұмыс жалғасуда. Бүгінгі таңда Еуразиялық қайта құру және даму банкінің жұмысында жалпы құны 350 миллион ақш долларын құрайтын 8 жоба бар. Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы Қазақстандағы бизнес жасауға ең қолайлы өңірлерді анықтау үстінде. Жақын уақытта бұл жұмыс өз мәресіне жетпек. Тиісті картаны қазір сарапшылар жасап жатыр. Ал желтоқсан айында оны елбасының қарауына ұсыну жоспарланып отыр. Жобада өңірдің инфрақұрылымы, адами ресурстар, қаржыландыру мүмкіндіктері, өткізу нарығы мен шекаралас аймақтарға қатысты мәліметтер көрсетілмек. Мұнан бөлек ұлттық кәсіпкерлер палатасында тек қазіргі жағдайды қамтудан бөлек өңірлердегі кәсіпкерлерде орын алған мәселелердің шешу жолдарын көрсету қарастырылған. Картаның жобасын жасаушылар арасында Қазақстандық индустрия дамыту институты мен инвестициялардың тиімділігін зерттеу агенттігі, сонымен қатар палатаның сарапшылары мен әлеуметтік зерттеулер орталығының мамандары бар. Сырттан келген сарапшылар тобы жобаны сараптамалық тұрғыда сүйемелдейді. Олар ішкі қарсыластар ретінде жұмыс істеуде, кеңестер береді, шешімдерге тексеріс жасап, басқа да қызметтер атқарады. Осымен хабарымыз тәмам. Біз корпоративтік сектордағы жаңалықтарды үнемі бақылаудамыз. 24 кезе арнасымен бірге болыңыздар.